Assalamu alaikum dostlar, barchangizga сәлем, қайырлы кеш. Kanalıma қош келдіңіз. Бүгінгі кешкі асқа осындай таптырмас, өте жеңіл дайындалатын, әрі құрамы да қолжетімді, жасалу жолы оңай, әрі тез, ешқандай уақыт алмайды. Примерно 15 минутта дайындап үлгеретін кешкі астың рецептімен бөліспекшімін. Сіздер де дайындап көріңіздер. Ол үшін картоптың қабығын ашып, тазалап, суға пісіріп аламыз. Картопымыз пісіп жатқан кезде кешкі астың екінші бөлігін дайындап аламыз. Ол үшін ең алдымен тауық етін алып, оны видеодағыдай етіп, ұсақтап турап аламыз. Бұл тамақтың құрамы өте қолжетімді, үйдегі бар заттардан ақ жасап шығуға болады. Кешкі асымыздың пісірудегі құрамын барлығын описанияға жазып өтетін болам. Сол жерден мөлшерін көре аласыздар. Кейін бір дана пиязымызды уақтап турап аламыз. Бұл жерде мен қызыл пияз пайдаландым. Сіздер үйдегі кәдімгі пиязды пайдалансаңыздар да болады. Және де тәтті бұрышты да ұсақтап турап аламыз. Бұл жерде мен тек үйде бары жасыл түстісін ғана пайдаландым. Егер де қызыл, жасыл, сары түстілері болса, араластырып пайдалансаңыздар, тамақтарыңыз өте әдемі болып көрінеді. Қызып тұрған майға ұсақтап туралған пиязымызды салып, жақсылап қуырамыз. Қуырылған пияздың үстінен тәтті бұрышты салып, жақсылап араластырамыз. Ендігі кезекте тауық етін саламыз, және де өзімізге қажетті тұз, бұрыш, әртүрлі дәмдеуіштерді қосып, жақсылап араластырып қуырамыз. Бұл жерде мен дәмдеуіштерден паприканы пайдаландым. Қызанақтың қабығын ашып, үстіне кішкене су құйып, блендермен езіп, қуырылып жатқан тамақтың үстінен құйдым. Осы сәтте картопымыз пісіп дайын болды. Оның үстінен қатырылған аскөк пен көк пияздан қосындысын салдып, аздаған тұзды қосып, шанышқының көмегімен жақсылап езіп, пюре қалпына әкелдім. Езілген пюрені видеодағыдай пішінде жасап, оның үстінен үкіштің кішкентай көзінен өткен ірімшікті салып, жаңағы қуырылып алған етімізді салып шығамыз. Әдетте жасап жейтін пюренің басқаша түрі десек те болады бұл тағамды. Өте дәмді әрі жеңіл. Кешкі асқа да, түскі асқа да жасауға болатын тағамның бірі болып табылады. Осылай етін молынан салып шыққаннан кейін үстінен қалған ірімшіктің бір бөлігін тағы да салып шығамыз. 180 градуста қызып тұрған пеште үстіндегі сыры ерігенше ұстаймыз. Бұл жерде көріп тұрғандарыңыздай, тамақтың мөлшері тек 3 адамға ғана есептелініп жазылған. Описаниедегі мөлшерді отбасыңызда көп адам болатын болса, 2 немесе 3 еселеп жасасаңыз болады. Бүгіннен қалдырмай жасап көріңіз, отбасыңызға ұнайтыны сөзсіз.
Астарыңыз дәмді болсын. Каналыма тіркеліп алыңыз. Күнделікті әртүрлі осындай жеңіл әрі оңай дайындалатын тағамдардың видеоларын көргіңіз келсе, қоңырауша батырмасын басып алыңыз. Егер де сізге бүгінгі кешкі асқа ұсынған рецепт ұнаса, видеома лайк басып, өзіңіздің пікіріңізбен бөлісе кетіңіз.